Достар, видео бастамастан бұрын осы Johnny Life деген видео нені, каналды ұсынамын. Бұда қазір 10 подписчик. Бұны біз 20-30-ға жеткізсек, давайте, достар. Мына жақта бір видеосы бар екен ода. Оған кіріп, давайте оған кіріп, загрузкада болсын. Оған кіріп, лайк басып, топ деп жазып кетейік. Микодан келдім деп жазып кетіңіздер, достар. Давайте сөйтіп жазып кетейік, давай. Енді біз видеомызға әрі қарай кеттік. Қалайсыңдар, достар? Сендермен Мико Геймс. Бүгін бізде выживание болады. Бүгін бізде тез кеш басып бара жатыр. Тез ағаш жинап істеп тастау керек, үй салу керек, достар. Давайте тез ағаш жинап үй салып тастайық. Давайте құмнан істей саламыз, достар. Давай асығыстың, таңертең істеу керек оның бәрін. Ағаш жинаймын таңертең. Тез неден үй сала тұрайық уақытша. Әйтпесе кеш батып бара жатыр, зомбилар келеді. Бұл сложный да емес, мирно да емес, нормально да тұр, достар. Нормально дегенде тұр. Тез сал. Салып тастайық. Мынау орға салайын ба? Ой, ағашты ұрып тастадым ғой. Жарайды. Давайте салып тастау керек мынаның бәрін. Жинайық мынандай вот. Давайте, достар, лайк басып, комментарий жазып, қолдап кетейік, достар, подписаться етіңдер. Қазір үй салып алайық. Қазір үйді салып тастайық, одан кейін барып түнейтін боламыз сол жақта. Төсектер жасау керек, достар. Достар, үй дайын болғанда кездесеміз. Так, достар, үй салынды. Мен жаңа камераны өшірмедім ғой деймін. Үй салынды. Так, азық іздегенді. Қой табылса жақсы болар еді, бірақ мен екі қоянды атамыз. Өйткені бір жағынан төсек жасап аламыз, бір жағынан азықты да алып аламыз. Так, бір не таптық. Қой тауып алсақ жақсы болар еді, достар. 3 қой тапсақ болды, жетеді бізге. Азық та бола алады мынаумен қоса. Шошқа ғана бар. О, факел жасамаймын ба, достар? Е, блин, оны немен істейді екен ғой. Таңертең шығамын осыған факел алуға. Или ағаштан жасап алайын ба, верстак жасап. Хоть жарық жерде отырайықшы, давайте, сіздер неден бұрын факел жасап алатын боламыз. Ой, блин, мынау по-любому алынбайды. Бірінші ағаштан не жасап алайық. Кирка жасап аламыз да, ананы істеп, ағаш аламыз и факел жасаймыз. Давайте. Тез, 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 давай, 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 давай. Так, верстакқа жетемін анау. Ух, ё. Бір палка, бір ағаш керек енді. Так, так, так. Киркаға 3 керек сияқты, 3 не? Ағаш. Деп ойлаймын мен. Қазір күте тұрыңыздар, көреміз. 3 кирка ма шынымен де? Жылдам ғой. Давай, тез, давай, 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 давай. Тез жетіп алып, ағаш алып. Істеп тастайық. Жарық жерде отырамыз да, достар. Бір факел жетеді, в принципе. Опытты аласың, факелді аласың. Болды, достар, жетеді маған осылар. Бірақ қазір бір проблема болып тұр. Мына шошқалар, шошқаның етін жай жей. Ойым, о не істеді? Өлсейші. Ал, о, үш қой подряд жүр. Е, достар, бүгін менің күнім екен ғой. Төрт, бес қой. Шошқа болмаса, ё-моё. Өліңдер, өліңдер, давай, әкел. Теріңді әкел, теріңді. Тонау, тонау. Тонау, тонау, жат. Мен. Ал, міне, үйімізге жеттік, достар. Енді біз қазір төсек жасаймыз да, факел жасаймыз. Давайте. Төсек жасадық. Бәріне жетіп тұр, көрдіңіздер ма? Факел жасадық. Фук. Фук. Есік жасайық, достар, енді. Есіксіз күн не болады? А, бірінші топор жасап алайық. Енді есік жасауға болады. Қар жаман ашып кетті. Кеш батып бара жатыр, достар. Жаңа мен кеш батып бара жатқан екен. Мен кеш батып бара жатқан жоқ екен. Мен жаңа көрген кезде. Кеш батып бара жатыр енді ғана. Мә, кәдімгідей серьезно етіп басып кетті. Давайте, достар. Құммен жауып қоямыз ба? Құммен жаба салайық, достар. Главное, безопасно. Енді не істейміз деген сұрақ. Мына пеш сыймайды. Ай. Мына біреу, ойбай, я тамақ жеп алайыншы. Қарным жаман ашып кетті. Йо, ана тамақ жетпейді ғой маған. Йо. Тамақ жетпейді бе екен? Охотаға шығамыз ба сонда? Қараңдар, қап-қараңғы дала. А, мен ұйықтап алмаймын, достар. Йо, миым жетпейді. Так, ұйықтап аламыз. Таңертең тұрамыз. Достар, енді осы видеоның екінші бөлімін қаласаңыздар, екінші бөлім бұдан да қызық болады. Қаласаңыздар 5 лайк жинап кетіңіздер осы видеода. Ал, давайте, пока-пока, чао.